Талдықорғанда 90 жастан асқан 156 ардагер бар. Қала әкімі Ернат Пәзіл халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында ғасыр жасаған тірі шежірелердің бірнешеуін арнайы барып құттықтап, әулеттеріне бақ береке тіледі. Шеше, сені жөндеді ма? Үйіңе кірдіңіз ба? Кірдіңіз ба? Деді кемпір. 96 жасты алқымдаған Жамал апамыз әлі де тың. Көзілдіріксіз кітап оқып, елдегі жаңалықтардан хабардар болып отырады. Бес баланың анасы. Тағдыр тауқыметі, кенже ұлы мен қызы өмірден өткен. Қазір 74 жастағы ұлы мен келіннің қолында тұрады. Өткен тарихты бүгінгідей әңгімелейді. Қосағы соғыста мүгедек болып оралған. 47 жасында соғыстан алған жарасы сыр беріп, көз жұмыпты. Небәрі 37 жасында жесір қалыпты. Мен жұмыс жасай алмаймын, қол аяқ барлығы дұрыс емес. Таяқпен айтып бұлай шығам, ауаға шығып далаға. Сөйтіп, анда-мында барған жерге машинамен алып барады. Немереміз 10, шөбере біреу. Шөпшек бар, екі шөпшек бар. Жамал апа, қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай? Қала әкімі қарт әжені құттықтап келді. Қал жағдайын сұрады. Оған денсаулық пен ұзақ ғұмыр тілеп, мерекелік гүл шоқтары мен сыйлықтарын табыстады. Мына апаларыңыз. Апамыз. Саламатсыз. Қалыңыз қалай? Ал Сахария Өскенбаева 96 жасқа аяқ басты. Зейнеткер, тыл еңбеккері. 12 бала тәрбиелеп, батыр ана атағын алған. 7 баласы қайтыс болып, қазір 5 баласы қалды. Әжей үлкен қызының қолында тұрады. Ал жолдасы 8 жыл бұрын өмірден өтіпті. Бала шағаларың көп болсын, елдерің аман болсын, жұрттарың аман болсын, қарағым. Кең құрбыларың алды болыңдар. Әумин. Әумин, айтқаныңыз есін апа. Кейуана мерекеме құттықтап келген қала басшысына ақ батасын беріп алғысын жаудырды. Сондай-ақ жетісулық қыз-келіншектер мен аналарды көктемнің шуақты мерекесімен құттықтады. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, жетісу телеарнасы, Талдықорған.